Ертеде бір орманда түлкі мен тырна дос болып өмір сүріпті. Олар бір-бірмен тату-тәтті дос болып, бірге серуендеп, бірге уақыт жиі өткізетін. Түлкі мен тырна күнде бірге серуендеп, ұзақ әңгімелесетін. Олар өзен жағасында отырып, табиғаттың әсемдігіне сүйсінетін. Олар бір-біріне сеніп, шынайы дос болған еді. Бір күні түлкі тырнаны қонаққа шақырыпты. Түлкі тырнаны қонаққа шақыруға дайындала бастады. Түлкі үстелді жайып, тамақты тәрелкеге салып қойды. Түлкі тырнаны асыға күтіп, жолға қайта-қайта көз тастады. Белгіленген уақытта тырна түлкінің үйіне қонаққа келді. Отыр, тырна досым, астан дәм тат, деді түлкі. Тырна тамақты жегісі келді, бірақ жалпақ тәрелкеден ұзын тұмсығымен жеу оған өте ыңғайсыз еді. Тырна тағы да тырысып көрді, бірақ тәрелке оған әлі де ыңғайсыз еді. Тырнаның көңілі түсіп кетті. Досы оның жайын ойламағандай көрінді. Тырнаның көңілі қатты түсті. Ол ренжіді, бірақ байқатпады. Үндемей ғана үйіне қайтып кетті. Түлкі терезеден қарап, тырнамен үнсіз қоштасты. Екеуі де бір-бірін түсінбей қалды. Түлкі аң-таң болды. Неге тырнаның ренжіп кеткенін ол түсінбеді. Күндер өтті, түлкі досын сағына бастады. Бірақ не себепті бәрі осылай болғанын әлі де түсінбеді. Тырна да ойланып жүрді. Мүмкін түлкі мұны әдейі істемеген шығар. Олай болса, мен түлкіге бәрін өз тіліммен түсіндірейін. Оны үйіме қонаққа шақырайын. Тырна түлкіге хат жіберді. Түлкі хатты оқып, қуанып кетті. Алақай, деді. Тырна қонағын жақсы қарсы алу үшін дайындала бастады. Тырна дастарханды ұқыппен дайындай бастады. Түлкі қуана жолға шықты. Тырна есіктің алдында күтіп тұрды. Түлкі қуанып келді. Екеуі қайта сөйлесуге дайын еді. Түлкі астан дәм татуға тырысты, бірақ ыдыс оған ыңғайсыз еді. Түлкі сол сәтте бәрін түсінді. Тырна да дәл осылай қиналған екен ғой. Түлкі бәрін түсінді. Бұрын ол тырнаның ыңғайын ойламапты. Мен дұрыс істемедім деп іштей ұялды. Тырнажан, кешірші. Мен сенің қажеттілігіңді ойламадым. Досымды ренжіткенім үшін қатты өкінемін. Екеуі татуласты. Нағыз достық көңіл бөлу мен түсінуден басталады. Түлкі мен тырна күлімдеп тұрып, «Кәне, енді кешкі асты бірге дайындайық. Екеуімізге де ыңғайлы болсын», деді. Екеуі де өзіне ыңғайлы ыдыспен тамақты рахаттанып ішті. Достық қайта оралды. Түлкі мен тырна бір-біріне қарап, осындайды ертерек істесек қой, деп күлімсіреді. Түлкі мен тырна бірге серуендеп жүр. Олар әңгімелесіп,
күліп, бір-бірінің жанында болудан ләззат алуда. Күн батып бара жатты. Ал түлкі мен тырна бұл сәтті бірге тамашалауда. Міне балалар, достықтың сыры осында. Нағыз дос болу досыңның пікірін ескеруден басталады. Кеш батып тыныштық орнады. Түлкі мен тырна бірге шай ішіп, бір-біріне риза күйде отыр. Ал балалар, бүгінгі ертегіміз осымен аяқталды. Достықты бағаландар. Келесі кездескенше